Ақтөбенің Шалқар ауданында кортежді бастап жүрген жергілікті учаскелік полиция көлігі көпшіліктің назарын аударды. Алғашында полицейлер той кортежін алып жүрген деген ақпарат тараған болатын. Артынша ол мектеп тұрушы түлектерге арналған автокөлік шеруі болып шықты. Шалқар аудандық білім бөлімі басшысының айтуынша, бұл ата-аналардың өтінішімен биылғы алтын белгі иелеріне арналған сый екен. Осылайша дауға қалған басшылық автошеруді өзге оқушыларға үлгі болсын деп жасадық дейді. Алайда аталмыш шеруді шараны үлкен көлемде ұйымдастырмаңдар деп ескерту жасаған облыстық білім басқармасы білмейтін болып шықты.